Армысыз қымбатты көрермен, эфирде шарайна жаңалықтары, сіздермен бірге Мерей Серікқызы. Семейде 10-шы қазан кәсіподақтар күніне арналған мерекелік шара өтті. Салтанатты шараға кәсіподақ ұйымдарының қызметкерлері жиналды. Мерекелік концертпен басталып, қала өнерпаздары өз өнерлерін ортаға салды. Әрі қарай әріптесім тарқатсын. 10-шы қазанда Қазақстан кәсіптік одақтарының күні атап өтіледі. Кәсіподақтар федерациясы жұмыс берушілер мен еңбеккерлер арасында басты медиатор. Қоғамдағы әрі және қуатты азаматтық институттардың бірі. Бүгін қаламыздағы кәсіподақтар үйінде 10-шы қазан кәсіподақтар күніне арналған мерекелік шара өтті. Айта кетейік, салтанатты шарада кәсіподақ ұйымдарының 40-тан аса өкілі марапатталды. Трудовую деятельность начал в 78 году член. Мен өз еңбек өтілімді 1978 жылы бастадым. Кәсіподақ ұйымының өкілімін. Өзім 20 жылдан артық уақыт кәсіподақ ұйымы комитетінің төрағасы болдым. Бұл жұмысты өте жақсы білемін. Сол себепті де барлығын бүгінгі кәсіподақтар күні мерекесімен құттықтағым келеді. Әріптестерімізге зор денсаулық және барлық жақсылықты тілеймін. Абай облысының кәсіподақ орталығы Қазақстан Республикасы кәсіподақтар федерациясының құрамына кіреді. Федерация 23 салалық кәсіподақтың 17 облыстық аумақтық кәсіподақ бірлестіктерінің жұмысын үйлестіреді. Олардың барлығының елде шамамен 2 миллион мүшесі бар. Бүгінде кәсіподақтар ұйымының мейрамы 10 қазан. Мен мынау Перч ауылдық клубында мәдени ұйымдастырушы істеймін. Оның қызмет істеп жүргеніме биыл 3 жыл болды, ойдым 3 жылдай болып қалды сонда. Сол ет салдық округінде профсоюздың төрағасы болып істеймін. Жалпы кәсіподақтар ұйымы деген енді бұл керемет нәрсе. Бұл енді кәсіпкерлердің жаңағы қандай бір іс шара болсын, осыдан жиналған ақшаменен біз мысалы ауылда қаншама іс шараны осы кәсіподақтар ұйымынан түскен ақшамен істейміз. Мысалы үлкен іс шара, кішігірім іс шара бола ма, барлығын осы арқылы. Сондықтан кәсіподақтар ұйымына алғысымыз шексіз, мейрам құтты болсын. Қазақстандағы кәсіподақ қозғалысының тарихы сонау 20-шы ғасырдың басынан бастау алады. Яғни 1905 жылы қазіргі Қарағанды облысының аумағындағы Успен мыс кен орнында құрылған жұмысшылар одағы елдегі алғашқы кәсіподақ ұйымы болып танылған. Міне сол кезден бастап тұрақты негізі қаланған кәсіподақтар ұйымы түрлі салалардағы жұмысшылардың құқықтары мен мүдделерін сақтауға жұмыс жасап келеді. Мақпал Жүнісова, Марат Сагимбаев, Алишер Абилов, ТВ6 телеарнасы. Бүгін қаламыздағы номер 48-ші жалпы орта білім беретін мектеп мекемесінде республикалық үздік авторлық бағдарлама 2024 байқауының облыстық кезең өтті. Толығырақ келесі бейне материалда. Аталмыш байқауға 8 бағыт бойынша қала, аудан, ауыл аймақтардан және облыстан барлығы 70-ке жуық қатысушы келген. Байқаудың басты мақсаты пәндер бойынша таңдау курстарын, арнайы курстар, оқу пәндерінің авторлық бағдарламаларын құрастыратын үздік мұғалімдердің алдыңғы қатарлы авторлық тәжірибесін анықтау және тарату болып табылады. Бұл байқау туралы ұстаздық салада 27 жыл қызмет етіп келе жатқан Аягөз қаласының номер 7-ші жалпы орта білім беретін мектеп мекемесінің мұғалімі Гүлжан Ержігітова өз пікірін білдірген еді. Менің аты жөнім Ержігітова Гүлжан Советовна, мен Абай облысы Аягөз қаласы номер 7-ші жалпы білім беретін орта мектебінен келіп отырмын. Бүгін мен облыстық үздік авторлық бағдарлама сайысына қатысқалы отырмын. Менің авторлық бағдарламамның тақырыбы орыс сыныптарында қазақ тілі сабағында қазақтың ұлттық ойындары арқылы оқушылардың танымдық қабілеттерін арттыру. Менің авторлық бағдарламамның өзекті деп ойлаймын, себебі қазіргі жастарымыз өзіміздің ұлттық тілімізді, өзіміздің ана тілімізді, өзіміздің салт-дәстүрімізді кішкене ұмытып бара жатыр. Осы авторлық бағдарламаны ұйымдастырып отырған Абай облысы білім басқармасына алғысымыз шексіз, алдағы уақытта да осындай конкурстар, сайыстар өткізіледі деп ойлаймыз. Сондай-ақ республикалық үздік авторлық бағдарлама 2024 байқауының облыстық кезеңіндегі басты бағыттары білім берудегі менеджмент, мектепке дейінгі тәрбие мен оқыту, бастауыш сынып, психологиялық қызмет, әлеуметтік педагогика, тәрбие жұмысы, қосымша білім беру, жаратылыстану ғылыми бағыттағы пәндер, химия, биология, география және экология, физика, математикалық бағыттағы пәндер, математика, физика және информатика, қоғамдық гуманитарлық бағыттағы пәндер, қазақ тілі мен әдебиеті, орыс
орыс тілі мен әдебиеті, қоғамдық гуманитарлық бағыттағы пәндер, ағылшын тілі, тарих, құқық негіздері, экономика, эстетикалық бағыттағы пәндер, музыка, көркем еңбек және дене шынықтыру, спорт болып табылады. Сегодня средняя общеобразовательная школа 48. Бүгін номері 48-ші жалпы орта білім беретін мектеп мекемесінде республикалық үздік авторлық бағдарлама 2024 байқауының облыстық кезеңі өткізілуде. Бұл бағдарламаның өзіндік бағыттары да қарастырылған. Атап айтар болсақ, мектепке дейінгі тәрбие мен оқыту, бастауыш сынып, психологиялық қызмет, әлеуметтік педагогика, тәрбие жұмысы, қосымша білім беру және жаратылыстану ғылыми бағыттағы пәндер бойынша, физика, математикалық бағыттағы пәндер, қоғамдық гуманитарлық бағыттағы пәндер және тағысын тағы. Бүгінгі күні аталған 8 бағыт бойынша жалпы саны 70-ге жуық жоба қатысуда. Олардың жобаларын бақылау үшін арнайы әділқазылар тағайындалған. Олар Шәкәрім және Алихан Бөкейханов университеттерінен және облыстағы ең үздік оқытушылардан құралған. И лучшие педагоги области. Сонымен қатар аталған республикалық үздік авторлық бағдарлама 2024 байқауының облыстық кезеңіндегі шараға арнайы жауапты адамдар мен әділ қазылар да қойылған. Бүгін мынау Семей қаласындағы нөмір 48-ші мектепте республикалық үздік авторлық бағдарлама сайысы болып жатыр. Соған әділ қазылық етуге келіп тұрмын енді. Бірінші мақсатымыз бұл жүзден жүйрік шығатын үздік бағдарламаларды таңдап шығару. Бұған енді таза, әділ бағамызды береміз деген ойдамыз. Енді негізіндегі бұл жердегі басты мәселе үздік бағдарлама болу үшін оған жаңа қандай жаңалықтары бар, бұның келешек ұрпаққа қандай берері бар деген мәселелерді қарастырамыз деп ойлаймын. Соған қарап әділ бағалауға тырысамыз. Жалпы байқау қорытындысы бойынша 70 қатысушының ішінен 36 қатысушы жүлделі орындарға ие болды. Атап айтар болсақ, бірінші орында 8, екінші орында 11 және үшінші орында 17 педагог иеленді. Олардың қатарынан өз бағыттары бойынша үздік деп танылған Қарлығаш Қабдыкешева, Гүлжан Төлеубаева, Жанар Садықанова, Илюбаева Наталья, Фарида Абиуба, Қуат Оразалин, Гүлшат Отынбаева, Қайырбек Абылқасимовтар енді республикалық кезеңге қатысады. Гүлім Заманбекқызы, Дәулет Айтқазин, Алишер Абилов, арнайы ТВ-6 арнасы үшін. Семей қаласының Қаныш Сәтбаев атындағы номер 2-ші жалпы орта білім беретін мектепте инклюзияны қолдау кабинеті ашылды. Бұл кабинет ерекше білім беруді талап ететін балалардың оқуы мен дамуына қолайлы орта қалыптастыру мақсатында арнайы жабдықталған. Кабинет меңгерушісі педагог-дефектолог қонақтарды кабинеттегі жұмыс барысымен таныстырып, педагог ассистенттердің қолдауымен балалардың жеткен жетістіктерін көрсетті. Бұл кабинет инклюзивті білім беру шеңберінде ерекше қажеттіліктері бар балалардың білім алуына барынша қолайлы жағдай жасап, олардың қоғаммен бірге дамуына ықпал етеді. Соңғы уақытта интернет желісінде жасалған алаяқтық өзекті мәселе болып отыр. Осы санаттағы қылмыс ауқымды түрде өсуде. Осы уақытқа дейін Абай облысы бойынша 388 қылмыс тіркелген. Интернет алаяқтық қазіргі қоғамның ең өзекті әрі маңызды мәселесіне айналды. Осы күнге дейін Абай облысы бойынша 388 қылмыс тіркеліп, 62-сі сотқа жолданды. Сондай-ақ 49 қылмыс ашылып, сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Мұндай қылмыстарды ашу мен тергеу белгілі бір қиындық тудырады, өйткені ол трансшекаралық сипатта болады. Жәбірленуші бір аймақта, ал қылмыскер басқа аймақта. Мәселен, бір қылмыстық істе қаскүнем басқа өңірде, кейде тіпті басқа мемлекетте жүруі мүмкін. Сол себепті қылмыстың бұл түрін ашуға бірталай уақыт жұмсауға тура келеді. Өйткені өзге елде жүрген күдіктінің немесе жәбірленушінің жеке тұлғасы мен мекенжайын анықтау үшін шет мемлекеттегі құқық қорғау органдарына сұрау салу мен тапсырмалар жіберу міндетті болып саналады. Ал бұл іс-шараның барлығы бірден шешіле қоятын оңай шаруа емес. Шабуылдаушылар әртүрлі банктік шоттарды, пластикалық карталарды, үшінші тұлғаларға тіркелген абоненттік нөмірлерді пайдаланады. Алаяқтықтың жасаудың тағы бір танымал тәсілі қазіргі таңда банк немесе полиция байланыс банк немесе полиция қызметкері байланыс операторы деп қоңырап шалу арқылы жасайды. Алаяқтар көбінесе карточка немесе шот пен күдікті операция туралы хабарлауы мүмкін. Олар карточка номерін керекті ақпарат нақтылауды ұсынады. Алынған мәліметтер көмегімен олар интернет банкингте қосылып, жеке шоттары ақшаны басқа шоттарға аударып алады. Қазіргі таңда алаяқтар AnyDesk, TeamViewer, RazDesk тағы да басқа
қашықтан қолданатын бағдарламаны жүктеп алуды сұрап, сол арқылы ақшаны өз шоттарына аударып алады. Интернеттің мүмкіндігін қылмыстық іс-әрекеттерін жүзеге асыру үшін оңтайлы пайдаланып жүрген алаяқтардың әдіс-тәсілдері күн сайын өзгеріп, жаңарып отырады. Уақыт талабынан олар да қалыс қалмай келеді. Ғаламтордағы әккілер әсіресе әлеуметтік желілерді ұтымды пайдаланып отыр. Әдетте алаяқтар әлеуметтік желілерге жалған интернет хабарландырулар орналастырады, немесе аккаунт пен арнайы бет ашып сайт жасап алады. Ең жиі кездесіп жүрген интернет алаяқтықтың түрлері интернет арқылы сауда жасау және қызмет көрсету, сондай-ақ өздерін банк қызметкері ретінде таныстырып, жеке деректерді емдену мен бөтен біреудің атынан онлайн несие рәсімдеу арқылы жасалатын қылмыстар болып отыр. Азаматтар көбінесе танымал сайттар мен әлеуметтік желілердегі онлайн сауда саласында алдаудың құрбаны болады. Сондай-ақ қылмыскерлер ақшаны инвестициялар, ставкалар, ойындар мен лотереялар сылтауымен ұрлайды. Көп жағдайда алдау арқылы ұрлықтың өсуі азаматтардың алаяқтықтың жаңа тәсілдерін білмеуіне, сонымен қатар заттарды сатып алуға ақша үнемдеуге деген ұмтылысына байланысты. Егер әлеуметтік желідегі алаяқтардың арбауына түсіп алданып қалсаңыз, тез арада 102 нөміріне хабарласып, полиция қызметкерлерін хабардар еткеніңіз дұрыс. Ең бастысы бұл алгоритмға сәйкес, ең бастысы 102-ге азаматтар хабарласу тиісті. Қазіргі таңда Семей қаласында ең көп интернет алаяқтар келген, өйткені Семей Абай облысының орталығы келеді, адам халқы ең көп тұрады. Бізде Семей қаласы бойынша киберпол бөлімшесі жұмыс атқарады. Онда жедел және тергеу қызметкерлері жұмыс істейді күнделікті, сонда жүгінуі тиіс. Алаяқтардың құрығына түспес үшін жеке деректеріңізді, құпия сөздеріңізді немесе қаржылық ақпараттарыңызды ешкімге жария етпеңіз. Интернетте немесе жеке сатушылардан сатып алу кезінде абай болыңыз. Сатушының беделін тексеріңіз. Егер сізге күдікті хабарлама, қоңырау немесе ұсыныс келсе, сақ болыңыз. Және қандай да бір әрекетке сенбес бұрын немесе жасамас бұрын ақпаратты тексеріңіз. Әлеуметтік желідегі алаяқтық саласындағы қылмыстардың алдын алудың негізгі мақсаты халықты ақпараттандыру мен қаржылық сауаттылығын арттыру болып табылады. Айта кетейік, интернет алаяқтықпен айналысқандар Қазақстан Республикасы ата заңының 190-шы бабы 2-ші бөлімі 4-ші тармағы бойынша 3 жылдан 7 жылға дейін бас босандығынан айырылады. Мерей Серікқызы, Ғалижан Сакенов, Алишер Абилов, ТВК Алда телеарнасы. Қазіргі таңда баланың психологиясы және қоршаған ортаға бейімделуі ата-ана үшін өте маңызды. Әдетте отбасында ересектер жеңіл-желпі қарайтын жайттар балаға әсер етуі мүмкін. Осы орайда тілшіміз маманмен тілдесіп қайтты. Бала ұяда не көреді, ұшқанда соны іледі дейді. Жөнсіз баланың тек тұлға болып қалыптасуына отбасы өскен ортасынан бөлек бала бақшадағы адаптациясы да әсер етеді. Ата-ана алғаш рет баласын бала бақшаға апарған кезде неге дайын болу керек және баланың психологиясына қалай әсер ететіні жайлы маманнан біліп қайттық. Балалар үшін балабақшаға келуі бастапқы кезеңде өте қиын. Бейімделу процесін жеңілдету үшін бұл кезеңде балаға ерекше көңіл бөлген маңызды. Бала отбасында қаншалықты балабақшаға дайындалған болса, соншалықты бейімделу кезеңінен тез және қолайлы өтеді. Осы орайда біз педагог-психолог маман Самал Жиенбаевадан сұхбат алдық. Енді біздің балабақшада жылына әртүрлі санда балалар қабылданады. Биылғы жылы біздің балабақшамызға 102 бала қабылданды. Оның ішінде 20 бала 2 жастан, 82 бала 3 жастан болды. Олардың енді балабақшаға бейімделіп кетуі әрқилы болады. Көбінесе ауыр жағдайда өтеді. Оның себебі балалардың басқа адамдармен бұрын қалып көрмегендіктен, өз беттерінше дәретке отыра алмағандықтарынан, кейбір тағамдарға жеу дағдылары жоқ, мысалы олар қызылша, орам жапырақ деген тағамдарды жеуге дағдыланбағандықтан олардың балабақшаға бейімделу өте қиын болады. Сондықтан балабақшаға келгенде ата-ана өзінің балаларымен жұмыс жасау керек. Алғаш келген кезде балабақшамен таныстырып, тәрбиешімен таныстырып, өздеріне достар тапқаны дұрыс. Одан кейінгі келген уақытта баланы күндіз бойы қалдырмай, бір сағатқа, екі сағатқа қалдырып, одан кейін ұйықтауға қалдырып, солай уақытын, күн уақытын реттеген дұрыс. Ал енді мына психолог тарапынан осы балабақша келген балаларға арнайы бақылау жүргізіледі. Ол мінез құлқының жалпы эмоционалдық фоны, одан кейін танымдық және ойлау әрекеті, үлкендермен қарым-қатынасы, балалармен қарым-қатынасы қандай, үйреншікті жағдайлардағы өзгеру реакциялары. Бұған енді қосымша ата-аналардың да
араласқан дұрыс өткені атана баласын балабақшаға бейімделу үшін өз тарапынан керек кезде баланың сөз тауып уатуға және қажет жағдайда талап қоя білу керек. Сондықтан балалардың балабақшаға бейімделу жақсы өтеді. Ал енді балабақшаға бейімделу үшін біздің балабақша бөбекжайдың тарапынан өте қолайлы жағдай жасалған. Міне арнайы кабинетіміз бар. Бұл кабинетте заманауи ойыншықтармен жабдықталған. Барлық керек баланың зейінін тоқтатуға, ойын дамытуға арналған ойыншықтармен жабдықталған. Сонымен қоса біздің осы психологиялық кабинетімізде психологиялық пункт бар. Оған біз жәнегі балабақшаға қамтылмаған ата-аналардың балаларын шақырамыз. Сондықтан егер де қандай да бір көмек керек болатын болса, біздің бөбекжайымыздың есігі әрқашан ашық, осында келіп кеңестер алуларына болады. Балаңыздың үйдегі күнделікті тәртібін балабақша тәртібіне барынша жақындатуға тырысыңыз. Оның қарым-қатынас жасау қабілетін дамытып, оны тәуелсіз болуға үйретіңіз. Балабақшаға бейімделу қалыпты жағдай. Балаңызға балабақша туралы дұрыс көзқарас қалыптастырыңыз. Оған қолдау көрсетіңіз. Сонда үйренуі тез әрі жеңіл өтеді. Камила Нартова, Андрей Асатчи, Алишер Абилов, ТВК Алты телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпарат легі осымен тәмам. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.